Kimina baba, kimi kimina bebe, kimi kamana bebe, kima tamana bet, kimana bet, to my feet, to my famana fet. Fuck to my video and a summon a set. Set back to my follow me and a come on a clap. Clap to my clam and a jam and a clap. Slow man I see when I'm a time and a clap. Blue and a blab and I'm a time and a bed. Back to my form and a farm and a falling. Fourth to my feed him and a fab and a calling. Beja, I wanna beja. You wanna back to my follow me and a come and a casual. Back to my phone and a farm and a slack. You wanna slack to my feed and I'm slam and a slack. Slack to my slow man and a come and a clack. А, Қарымбаев, мына жаңа форма әдемі екен, ә? Мына мен тойға да, жұмысқа да баруға болады. Саған бәрі әдемі ғой. Қай жер әдемі мынан? Қай жер әдемі, айтшы. Биші қыздардың формасы сияқты мынау, тырысып тұрады адамға. Мынаны тіккен дизайнерді көрсем, қуалап жүр бұл. Енді басшылық берген тапсырма болған соң орындау керек қой. Е, болды, кеттік жұмысқа. Жүр. Қоя тұр. Кешірек шығамыз сен. Қашан кетеміз енді? Сен қараңғы түссін далада. Мына мен қайтып шығамыз ба? Е, жүр болды, енді басықтар рұқсат та. Е, анан, тоқтатшы ананы. Қызылға өтіп барады ғой мынау. 0106 КБ, оң қапталға тоқтаңыз. Бар, шығып кел. Қойшы, өзің шаш. Өй, нәмін, шын түсім көнді, мен қайтып шығам едім, нан ауылдан біреу көрсе, мына формамен. Азыр болам ғой, бар шығып өзім бақтым. О, Арқбаев, алкометрда келші, мынаның күлкісіне қарасаңыз, спальный гарнитур сияқты ғой, әйел қоям қазын. Қарымбаев, бұл форма күліп отыр. А? Форма. Я күлкілі форма ғой, күле бір. Е-е, тачанамды. Бұл біздің полицияның жаңа формасы. Девичник жасасаңдар, шақырыңдар. Ұят болады, өшір ана, өшір бауырым, ұят болады. Тура бір торттан шығатын, бишілер сияқты екен. Е, торттан шығартам мен сені, таяқ жейсің сені. Қалай, таяқтарын тартып алған жоқ па? Ой, таяқ көп қой далада. Иә, қашанға дейін түсіремін дейсің, не? Телефон зарядкасы отырады ғой. Көп менде әлі. Е, өшір деймін саған, не? Е, өшірсең бар ғой ана, жаңағы ереже бұзған кешірім. Кешіресіз бе? Иә. Болды, болды, онда өшіремін, болды. Өшір бірақ. Өшірдім мені? Өшір. Е, өшіп бара тұрмын. Аха. Өшіп бара ма? Жақсы. Жігіттерге сәлем айтыңдар. Ей, барай. Ана номерін жазып алдың ба? Қайдан? Сұрап үлгерген жоқпын. Телефонмен сөйлеспекшісің ба? Ей, көлігінің номерін. Неше? А. 150. Қарымбаев, Арықбаев, Темірязова көшесінде көлік ұрланды. Тез жетіңдер. Кеттік па? Қайдағы кеттік, на форумен қайтып бармақшы. Ел жұрттан ұят емес па? Е, біз бармаймыз, өздерің бара беріңдер. На форумен қайтып барамыз. Әрине, анандай киіммен мен де бармаушы едім, Қарымбаев. Не, мәз болып отырсыңдар, бәрің де сондай ғой. Сендер де ғана сондай, Қарымбаев. Уақытылы қарызды қайтару керек еді. Камераға мен алдамдым деп сәлем жолдап қойыңдар. Е, Талғат. Е, Талғат. Осыдан бөлімшеге барайын. Мойныңды үземе. На форуммен шығасың. Кет. Сол клубта айтып жатыр прикинь. Серьезно? Мен таң қалып қойдым. Қыздар! Прикиньте! Кеше, короче, мен бір өлең айтып, инстаграмға салатағам ғой. Сол миллион просмотр жинады, прикиньте! Ану, қайсы көрсетші? Қараңдар. Ана кешек саған жаралы жүрек деген сол ма? Жоға, ана жарнамадағы ингиски шай тұрлайын қой. Ай, Нура, саған профессиональный әнші болу керек. Сен деген стадион жинай аласың. Точно.
мен еще Қайрат Нұртаспен дуэт айталам. Прикиньте. Қайрат Айнура мен кездесіп жүр. Ал Нюшаға не болды екен деп жаңалықтар көбейет. Да. Жан, негізі сен профессионалды түрде әнші болғың келсе, саған бір определенный жанр таңдап алу керек. Мысалға, может, рэп? Давай, қаз модно ғой, бәрі рэптер болып кетті ғой, давай. Ну ладно, давай сен битбокс деп айтшы, ал мен фристайл істеймін. Давай көрейік. Эй, йоу, я МС Айнура, я не лайкаю сам у себя, я же не дура. Я быстро печатаю, я мастер клавиатуру. Если я вам не нравится, отпишитесь на туре! Душа айтады екенсің ғой, Жан. Иә. Бірақ негізі сен рэпер болсаң, саған татуировкамен бүкіл теліңді жасау керек қой, просто салдыртып ше. Мама мені өлтіреді. Ана жолы, короче, мен профайлымның паролін жаққа салдырайын деген ғой. Сосын мама мені өлтіреді. Білесіздер ма неге? Жаттама ал паролін деді маған. Айнура, сосын сен білесің ба, саған настоящий рэпер болу үшін наркоман болу керек. Наркоман? Фу, нет. Но сен рэперларды қайтесің, оларды кішкентай балдар тыңдайды ғой. Иә. Негізі саған бар ғой, ересектер ярығы нормальный өлең шығару керек. Да? Бар ғой, менің әкем шансон жақсы көреді. А, давай шансон жазамыз, давай. Официант, гитара бар ма? Қыздар ұят емес. Нормально. Шансон, пожалуйста. Жарайды. И... Ой, уже что ли? И... Ой. И... Эй, ой, болды, ойнамаш, а? Вот так классно. Братишка, куда спешишь? На мой аккаунт быстро подпишись. Осенью фотки на фоне листьев. Мой профайл разблокировали. Спасибо, амнистия. Коп, стоп. Балаболы! Верни мой аккаунт, карты! Инстаграм, шкарам, снима! Успокойся, Жан, успокойся, не будь сан! Нура, если сен шансон айтатын болсаң, сен алқаш болып кетесің, бар ғой? Алқаш? Да? Ой, онда мен папса айтам. Сен сөйт. Иә. Айтпақшы, сосын саған менеджер керек болады. Ну, енді келісім шарттарға қол қою үшін, адамдармен келісу үшін. Если че, мен боспын. Ақшаны тең-бе-тең бөліп отырамыз. Яйка, сен бірінші өзінің 5000 теңге қарызыңды қайтарамашы, сосын сөйлесем, түсін ба? Все, қыздар, мен өлеңге дайындалуым керек. Официант, музыку! Here we go, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Here we go, Jack, don't you come back no more. What you say? Here we go, Jack, don't you come back. Даусыңыз өте әдемі екен. Мен сізді осы субота тойда күтем, хабарласыңыз маған, күтем сізді. Қыздар, көрдіңдер ма? Менің бірінші тапсырысым. Все, теперь я решила, мен енді тек қана тойларда өлең айтам. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Кеше біз киноға бардық. Трейлер көрді, чүт маған бұлай, ұнаған жоқ. Нормально, болады бұлай. Қыздар, мен енді әнші болғым келмейді. А чё, неге? Ой, тойда, Алматыда жоқ-жоқ. Қызыл өрікті маған 20 тәрі қыз қойты, прикиньте. Все, это не мое. Кому-то басқа өлең жоқ сияқты. Лучше мен түсірбаш, мен подписчиктеріме өлең айтып берейін. Сарқыта келмейсің ба хотя бы? Давай. Осыншама майшамдарды жағып, аталарымды күтіп отқан жоқсың ба сен? Тереземді суық жел аймаласа, менің жаным сен екен деп аласырды. Құмаш, мәнімен сөйлесің, не құлып тұрсың, мынаның бәрі неге жағып қойдың дейм? Сені күтіп, жан. Сразу айтам, менде ақша жоқ.
Ақша, жан қайда ақша? Маған сен керексің. Туф! Нағыл дейді, мұна кімнің қатыны? Кеуімнің. Мәссаң, онда кеуім қатыны олсаң, мен өз әйелімді деп қайтпайым ба, Светті жан? Жан! Жақпай қойш. Мен не оқы? Біргеш. Тұрым қой енді алып. Жан, мен сені екі баламның әкесі ретінде сүйгім кеп жүр. Сен ана, жас отбасыларға үш баласы болса, пәтер береді дегенге маған басын кетіп жүрген жоқ болса, махаббатың ашылбай ағасынан. Ту, жан, жоқ. Мен 9 ай бойы ауыр бірдеме көтеріп жүрген кеп. Онда ана астында деген бар ғой фитнес клуб, соған барташ таңғы көтер, нағыл дейсің маған? Жан, білесің ба, Мансур жалғыз өз ойнап, ішіп пісіп жүр. Ұйықтап қолынан, Мансур? Иә. Нашақ ыстық болып кетті. Ысық болып кетті? Қала дейін ташып берейін онда саған. Салқындап алыңыз, ханшайым. Туф, нағыл дейді? Мынаның ішінде деген грильдер романтика ұрып жатырған жоқ болса? Енді жан, бізде романтика болған соң оларда да болсын деген. Қой, мен жұмыртқалар деген қараңғыдан қорқып жатырған шығар, тоққа қыстырып болды. Еркпіш? Жан, сен маған соңғы рет қашан гүл сыйладың? Сегізінші наурызда. Итті оны ескерткіштен ұрлап алдың, е? Мен саған аяқ астынан гүл туралы айтып, Дина звондаған жоқ па, күйеуім маған гүл берді, айттүкі бүйттүкі деп, сосын содан кейін маған. Ой, жан, мен туған күніме де ештеме сыйламадың ғой сен. Жетар, мынаның бәрі бар ғой, подозрительный, не болды саған? Жақсы, Свет, сөйлесейік. Қош, жан, жақпай, қош. Жақсы, деймін, сөйлесейік. Сен романтика, романтика деген сайын қудыртып, трансформаторды өшіріп саған жоқсың ба сен? Қайда квитанция берші? Квитанцияға да төлеген жоқсың ба Светке? Бәсе. Нағыл деп, менің қасыма келші, жаным қасыма тұр, жақындашы маған деп, әншейінде әржетші дейтін. Нағыл жақсы көріп қалды десем, аяқ астынан Свет төлеген жоқсың ба? Қайда құрттың деймін ақшаны? Жан, сен бұрында бір қызды алып қашып кеттің ғой, сол қыз көлік сатып алды. Кім, әйгерім ба? Мен, да, мен. Жан, көлік алдым қалай. Жақсы, жарасып тұр. Саған бәрі жарасады ғой қараңғыда. Ту, бірінші рет өмірімде бір өзімді жақсы көріп, бір сыйлық жасайыншы деп едім. Сен Свет төлеуге барған кезде өз өзіңді жақсы көрмей, жек көріп барып түсіндің ба? Не мына қап-қараңғыда отырамыз өйстіп? Ой, жарайды, бопты, ертең барып өткіземін де, осы Светті төлеп тастайым. Төлеп тастайын, тастай қараңғыда отырмаймыз ғой. Суға не болған? Не, арасында менде өз өзімді жақсы көруге болатын шығар мен. Сағат алдым былай, бүйтіп тұрсам былай. Мә, жан! Суыт пицца тұл. Қымбатты құдағи, енді біз күйеу баланы өз ұлымыздай қабылдадық. Енді сіздер де біздің қызымызды өз қыздарыңыздай қабылдап, төркініне жіберіп отырасыз ғой, е? Әрине, құдағай, оны дегеніңіз қабылдаймыз ғой келінімізді. Барады ғой той біткесін бір жылдан кейін. Қашмар, бір жыл? Ой, сіз не әскерге кетіп бара жатырсыз ба? Айына бір рет келіп тұрса болмай ма? Ойбай, айына бір рет келіп тұрып, мен оны Вахтөбе жұмысқа алып жатырмын ба? Келін емес па, жылына бір рет барады жетеді сол. Неге именно бір жыл? Құдағай, сіз өзі мемлекеттік жұмыс істеп көрмегенсіз ғой деймін, е? Ал ол жақта да жылына бір рет береді ғой отпуск күні. Келін болу деген бұл үлкен жұмыс. Я понимаю, бірақ бір жылға біз сағынамыз ғой. Іштен етпейді, қазір техниканың жетілген заманы, WhatsApp-тан суретін көріп тұрасыз. Құдағи, енді сіз де мені түсінсеңізші, менің жалғыз қызым. Бір жыл деген өте ұзақ. Понимаете, айына бір рет күйеу бала екеуі келіп тұрсыншы, құдағи. Келін жылына бір рет барады. Егер күйеу балаңыз керек болса, оған проблема жоқ. Айына бір рет жіберіп тұрайын, болса да үйде пайдасы жоқ оның. Келгеннен кейін екеуінің де бірге келгені дұрыс қой? Егер екі адамның келуі маңызды болса, құдағай, онда қасына күйеу балаңызды, құдаңызды қосып жіберейін. Қымбатты менің құдағиым, алтын құдағиым. Енді сіз де өзіңіз де жас болдыңыз, келін болдыңыз. Төркініңізге барып тұрған шығарсыз, а? Бардым, құдағай, бардым. Бірақ айына бір рет емес, 4 жылда бір рет барады. Құшмар. Сондықтан қой, ауылдағылардың барлығы мені олимпиадада деп атап кеткені. Әй, Абизар, не істеп жатсың сен? Тамақ ішіп отырмын ғой, немене жинап жатсың? Мен сіздерге ренжулімін. Неге? Жоқ, қалай түсінбейсіздер, мен күнде сіздерге қызмет жасаймын. Бір шайға деп кішкене чаевий тастап кетсеңіздер болады ғой. Ой, құшмар. Құдағай, тоқта, бермеңіз.
Әй, Абизан, сен қат шай ішкің келіп тұр ма? Енді. Мә онда, үйіңе барғасын, асықпай шай ішерсің. Но не? Мен мазақ қылып тұрсыз ба? Маған ақшалай керек. Мен самолетке билет алуым керек. Әй, қайда бармақсың самолетке билет алып? Түркінге барам. Түркінге? Иә. Сен не бір келін қылып алып кетті, Түркінге баратындай? Қайдағы келін? Оқуға Түркін тревелмен. Әй, оқымаған, Түркін тревел емес, воркен тревел ғой. Әй, сен атын білмейсің, қалай оқисың? Ой, надан. Оқымаған дейді. Мен сіздер сияқты 10 емес, 11 жыл оқығанмын. Әй, бар кетші басымды қатырмай. Кет, бар, келме. Құдағи, бол енді қырсықпай, менің қызымды айына бір рет Түркіне жіберіп отырасыз. Жоқ, жылына бір рет барады. Айына бір рет. Жылына бірақ рет барады келін Түркіне. Айына бір рет. Жылына бірақ рет барады. Айына бір рет. Бармайды, жылына бірақ рет барады. Сонда айына бір рет жіберіп отырсаңыз, сіздің неңіз кетеді? Уақытым кетеді, Құдағай, уақытым. Сонда ол не, ай сайын Түркіне тайраңдап жүрген кезде үйдің жұмысын мен істейін ба? А, сізге үйдің жұмысын істеу керек ба? Ой, оның жарасы жеңіл, Құдағи. Үйдің шаруасымен айналысатын мен сізге жұмысшы жіберемін. Өз әдемі, ақылды, тәртіпті қыз. Үй шаруасын тастай қылады. Одан да мен сол қызды ала салмайын ба келін қылып? Немене керек сіздің қызыңыз? Ай сайын жүрейін сол. Замен қылып келінді ауыстырып. Қымбатты Құдағи, енді сізде менің қызымды ойласаңызшы, енді өмір бақи төрт этажды коттеджде тұрып үйреніп қалған қыз балаға, аяқ астынан жер үйге үйренісіп кету өте қиын ғой? Ештең етпейді, үйреніп кетеді. Хорошо, Құдағи, келістім, жарайды. Бір айда бір емес, екі-үш айда бір рет келіп тұрсын. Ту, Құдағай, сізде қоймайды екенсіз. Жарайды, мен де келістім. Жарты жылда бір рет барады. Қақай алтай, Құдағи? Ойлансаңызшыз алтай. Ұзақ, давайте екі шайды. Алтай. Ұқаржу үш шайды. Алтай, төрт айды. Ойбай, тоқтаңыз, енеміз бандап жатыр. Алло, мама, қалыңыз қалай, аман есенсіз ба? Ауырмай сырқамай жүріп жатсыз ба? Өткенде мен бер жіберіп жерген сәлемдемен алдыңыз ба? Я, бәрі жақсы, біз тойға керемет дайындалып жатырмыз. Мама, мен сізден бір нәрсе сұрайын деп едім. 5 жыл болыпты ғой Түркініме бармағаныма. Тойдың алдында ең болмаса бір екі күн барып келейінші. Қайдағы Түркін, тойды өткізіп алған соң келесі жылы бірақ барады. Айттым, бітті. Жылына бірақ рет барады. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіздер. О, Ақмаржан, сен клиентпен келетін болғансың ба? Жоқ, дос қызым ғой. О, қай жерге дейін барады сонда бұл кісі? Мен үшін до конца барады. О, екеуіңді правасыз үйге бармасаңдар болды әйтеуір. Жоқ, правасы бар бұл қыздың. 33 емтиханнан алдың, ә? Почти бірден алған ғой. Ақмаржан, от алдырсаңшы машинаңды. Ой, бұл қызға тағы да 30 рет бару керек сияқты ғой. Бірінші белдік тағасың. Ой, ағай, ничего. Мен бар ғой, Гайдың бастығының баласымен араласамын. Ой, Гайдың бастығының баласымен араласаң, неге 30 рет тапсырып жүрсің? Де? Ал, екіншіден не істейміз? Мен айтайыншы, ағай, мен айтайыншы. Екіншіден, мен мына өзім оқыған, кәсіби правасы бар адам ретінде айтайын, не? Ақмаржан, ең алдымен керемет музыка қой керек. А? Шымкенттің қыздары. Сен праваны сатып алған сияқтысың ғой. Екіншіден, маған дайын екеніңді баяндайсың. Мен дайынмын, аға. Ей, сен не? Сонда машинаға отырып, айдаған сайын, ағай мен дайынмын деп айтып отырасың ба звандап? Сен осылай кедергі жасай беретін болсаң, бұл құрбың мен қасында мәңгі жүретін болады. Ағай. Тоқта, сен былай істейші, түсіп баш айналайын. Ағай, отыра берсінші. Онда сөйлемей отырсың, кедергі жасамай. От алдыр. Мен вообще сөйлеп отырған жоқпын ғой. Кеттік. Бас қазда. Қазір поворот жағасында оңға бұрасың. Жоқ, солға. Ақмаржан, адам машина айдап үйренген кезде бірінші солға жүруді үйрену керек. Оңға бұрасың деймін. Жоқ, ағай, не істеймін мен? Сізбен бір ай ғана жүрем, дос қызыммен мәңгі жүрем. Иә.
қалай? Сен қазір оңға бұрмасаң, менің қасында мәңгі жүресің, перезадача тапсырып жүретін боласың. Оңға бұр. Жоқ. Ағай, мен енді дос қызымның айтқанын істеймін, солға бұрам. Абай, кешіріңізші. Не қарайсың? Мына біреу кісіде тегі оңға-оңға деп адам мен аштыңыз ғой. Қайда жүрегін өзі білмей қалды. Қойындаршы, мен вообще кінәм жоқ қой, өздерің біліндерші не істейтіндерін. Ал, саған перездаш келесі апта. Қанат, ау, сен барға тура месси сияқтысың ғой. Неге де, неге олай айттың? Адамды жаман алдайсың ғой. Қой, мен адам алдаған емеспін. Мен дәрігер ретінде гипотенузаға ант берген адаммын. Гиппократ шығар мүмкін. Мен гиппократ деген есімде болсын, ол баяғыда өліп қалған адам. Мен тірі адамға беремін ант. Жарайды айтыр, сөз тапқышсың ғой. О, о, алақан күшей бастады. А, демек ақша болады деген сөз. Есімде болсын, мен дәрігер ретінде айтайын дастан саған. Алақан күшсе адам ақша ұстамайды. Ол чесотка деген ауру, кел емдеймін сені. Рахмет. Қайдағы чесотка? Ана, футболға ставка тіккен ғой. Қашан? Кеше. Соның, құдай қаласа, міне, ақша аласың деген алақанның уведомлениесі. Саламатсыздар ма? Міне, о, жер домалақ деген осы. Кімді айтсаң, соның өзі келеді. Алақан қышқан адамның өзі келіп отыр. Сізге қандай көмек жасаймыз? Метасмотрдан өткізу керек па? Витамин беру керек па? Или допинг керек па саған? Допинг керек емес. Допинг керек. Мен осы бір екі күн бұрын сендердің ойындарыңа бардым, допинг керексіңдерге. Я қалжыңдап отырмын. Қандай көмектесе, көмектесе саған айтшы. Қысқасы, менің футболда жолым болмай жүр. Стадионға барсам болды, жанкүйерлердің барлығы қисық аяқ деп айғалап, бір мазамды алады. Аяғым жайлы айтады ғой сен. Иә, аяғым. Мен мамандығым аяқ жайлы ғой. Сен аяғыңды былай істейік, рентгенге түсірейік, сосын қағазын көріп емдейік. Қандай рентген керек? Бізде рентген көп. Цветной рентген керек па, черный белый керек па, красный керек па, черный белый, үште төрт, төртте үш қайсысы керек? Әй, замена, замена, замена. Кел, мында отыр. Ал бала, жаңа былай әңгімеңді байқап қарап отырсам, менің мына құмалағым айтады. Сен біреуді алдаған екенсің. Өте киелі адамды алдаған екенсің, алдағанды да жаман алдапсың. Мына футболист емес, сонда алаяқ болып тұр ғой мына, ә? Ол футбол ғой. Сонда қарсыласты сөйтіп алдау керек қой футболда. Міндетті түрде алдау керек па? Мен түсінбеймін. Басқа да амалдар бар ғой. Болмаса анау леви флангқа жібер. Немесе навес шығар. Міндетті түрде адамды алдау керек па? Мен түсінбеймін. Өзі біреудің ала жібін аттауға болмайды, оны білесің өзің. Болмайды ғой өтуге. Жарайды, оны қойшы ол. Кел, мен саған қазір трансформерге шығатындай қылдырып, жолыңды ашып берейін. Ертең Барселонада ойнайтын боласың. О, Барселона? Иә. Жақсы ғой. Бірақ маған ертеңгі ойында бір жақсылап тұрып, гол соғатын бір жол ашып беріңізші. Міне, қазір. Тайм аут. Пластик, ертең гол салатындай шаршамай жүруің керек па? Иә. Менде 48 мың теңгеде мінекей сироп бар. Осын ішесің, шаршамайсың. Сосын допинг тесттен өткен кезде ешқандай допингтің ізі байқалмайды. Ал бұл 48 мың саған 47 мыңға беремін. Жақсы екен ау. Бірақ менде 48 мың теңге ақша жоқ. 47 мың ше. Ондай да жоқ. А, онда бала бейтейік. Ақшаң жоқ болса. А, бейтейік. Сен 13 нөмірсің ғой. Біз онда 13 нөмірдегі ойыншы сары қағаз алады деп біз бәстігей. Дегеміз, сосын сен сары қағазды аласың. Болды, біз сонымен есептесе саламыз. Жақсы. Егер осы әдіс іске асып жатса, мен бүкіл команданы өшіре алып келем. Сүйт. Жақсы. Сүйт ғой. Жақсы, сау бол. Негізі мына балаға красный алды көрігіп, біраз шалабай қылып қалатын, ә? Айттым мен саған. Менің алақаным алдамайды. Гол салады қазір. Да, біздің қақпа. Кешегі 10-шы номер шықса қазір. Құрметті достар, Қазақстан мен Конго арасындағы матч жалғасуда. Өкінішке орай, бүгін біздің номер 10-шы номерлі ойыншы алаңға шыға алмады. Ресми деректерге сүйенсек, ойыншының белгісіз бір дәрі қабылдап, асқазаны ауырып қалды деп хабарлайды ғаламтор жүйесіндегі әріптестеріміз. Мен саған кеше айттым. Сен айтасың, ойбай, менің алақаным бәрін біледі, бәрін біледі деп.
Мен саған айтайын, мынау чесотка деймін, ештің білді ештеңе білмейді. Жоқ, айт чесотка емес. Жүр, мен емдейін сені, қойсай дастан. Мүмкін емес, мүмкін емес. Мынау әлде батарейка сотырайын деді ме? Білмейді деймін мынау. Kimmy na bebet, Kimmy come on a bebet, Kimmy time on a bet, Kimmy on a bet, to my feet, to my farm on a fet, fuck to my feet, him in a summer and a set, set back, to my follow, and he come on a clap, click, clap, to my clam on a jam on a clap, let's know when I see when I'm a time on a clap, blue by the blob and I'm a palm on a bed, fat to my form and farm on a falling, fourth to my feet, him in a fab and a calling. I wanna beja, you wanna back to my fall when it come and a casha. Back to my phone when I farm and a slack. You wanna slack to my feet when them slam and a slack. Slack to my showman and it come and a clack. Yeah.